Каналыма жазылып қойыңыздар, мен тіркеліңіздер. Бәріне сәлем. Біз қазір бір жерге кетіп бара жатырмыз. И мен сіздерге үйіміздің алдындағы мына бір ағаш гүлді көрсеткім келіп тұр. Бұл ағашты мен не деп атаймын? Қазір букет гүл деп атаймын. Ой, букет ағаш деп атаймын. Букетке ұқсайды өйткені. Қазір қараңыздар, көрсетемін сіздерге. Алдыңғы жылдары күшті болып ашпаған еді, осы жылы прям әдемі болып ашып тұр. Қалың болып. Алдыңғы жылдары көп емес болып ашып еді. Әттең, телефон барлық әдемілігін көрсете алмайды. Бірақ сіздерге жақыннан көрсетіп қояйын да осылай. Былай ұстап алып, букет сияқты. Солай. Ал біз қазір кетіп бара жатырмыз, сыртқа осылай шығамыз. Мынау охранникте отыратын жері. А мынау сол охранник. Bon, bonsoir. Bonsoir, merci. Ал кеттік. Жаңбыр жауғаннан кейінгі Африка осындай болып тұр, тап-таза барлық жер. Ну, жердегі мусорды қоспағанда. Осындай. Андай шаң да негізінде, мына шаңның бәрі төбеге көтеріліп тұрады. Жаңбыр жауғаннан кейін жақсы болып тұр да. C'est pas pour, Non, non, pour non, vous. non, Non, je filmais mon, Mais si- mon si- mari, si- d'accord. Si c'est toi que je te filme. Ойбай. Мына жерде осындай гүлдер бар деп алдап кетіп қалайын да. Ұрысып жатыр ғой, капец. Ал мынау біздің жұмыс орнының арт жағы. Біз осылай көшемен қазір Альянс Францияға барамыз. Альянс Франц деген не ғой, французша үйрететін мектеп емес, мектеп дей ма, білмеймін, оқу орны. Мына бір гүлдер қараңыздаршы, не могу, как это красиво. Вау, фокусы көрінбей жатыр сіздерге, фокусым. А, вот. Уа, мына ағаш та ерекше ғой, өте ерекше. Тек Африкада бар шығар осындай дейін десем, негізі басқа жерлерде де бар. Вау, красота, иә, әдемі. Мынау солып қалған түрі ау деймін. Сары гүл ма әлде, білмедім. Қой, ары қарай бара берейік. Мына ағаштың алды мен арты көрініп тұр ғой, қараңыздаршы. Міне, жаңа өтіп кеткен бір бомж адам, иә, бомж адам бар. Осылай бұрылып, уже цемент бітейін деп жатыр почти. Мына жаққа қарай дұрыстап жасамаған. Осы жаққа қарай мен бұрын жаяу мектепке барып келетінмін, сол жерге оқуға барғанмын. Сол жерде қара адамдармен бірге отырып не оқитын едім, французша оқитын едім. Бірақ французшам прям күшті болды деп айта алмаймын. Дұрыстап оқымадым ба, әлде логично жауап бере салатын едім да бүкіл нәрсеге. Сонымен маған 5 қойып берген. Сертификатым да бар менің даже. Жасұлан, сол сертификатым қайда? Үйде тұр ма? Иә, менің Альянс Франстан сертификатым бар ғой. Ça va? Амандасады да. Осылай мен бір рет осы жолмен қайтып келе жатқан кезде бір машина маған тоқтап, ол кезде мен Дариғаға екіқабат едім да. Маған тоқтап, қайда барасың, мен сені апарып тастайын деп айтқан ғой. Сосын мен: ойбай, әдемі екенсің дейді. Сен мен японкасың ба дейді да. Жоқ деймін. Кореянкасың ба дейді. Жоқ деймін. Сосын онда сен кімсің дейді. Қазақстан. А, мен Қазақстанды білемін. Отырсай, мен сені апарып тастаймын деген. Бір африкалық. Сосын мен жоқ, рахмет деп. Сосын мені кім біледі, может, шынымен апарып тастайтын еді, а может, оның ішінде бір 3-4 адам отырған еді да, бірақ а может, апармайтын еді, ұрлап кетер еді, кім біледі. Қараңыздар, қазір мен сіздерге мына жерді көрсетемін. Міне, қызыл топырақ, қызыл гүл. Африка жалпы осындай. Банан. Мен сіздерге банан көрсетемін деп едім ғой, қараңыздаршы, банан өсіп тұр, қарасаңыздаршы. Міне, банан осылай өседі, кім білмеген болса. Мынау бананның ағашы, осындай қатты биік болмайды, сөйтіп бананы өсіп тұрады. Әдемі ма? Осылай көшеде өсіп тұра береді банан деген. Міне, қараңыздар, банан. Бананның гүлін де көргем. Может, фотосын шығарып қоямын осы жерге. Мен оны бірақ Камерунда көргем да. Камерунда жүрген кезімде бананның несін. Жасұлан, қазір. Ойбай, мына жақ не? Мына жақ ресторан бар екен мынандай. Көрейікші, қане. Қой, көрмей ақ қояйық, жарайды екен. Әдемі болып тұр. Ça va? Барлық жері әдемі болып тұр, таза ауа болып тұр. Сосын бір қызығы, ағаштардың несі осындай ғой, түптері ше. Андай мына ағаш осылай өседі да, түптері былай былай, не дейді, андай стена стена қабырға болып қалады ше. Қараңыздаршы, қызық, иә? Бұл ағаш еще андай үлкен болып, мынасы мынандай болып өсе береді, иә. Мынау жас ағаштарға жатады да негізі ше. Солай. А, кеттік, ары қарай бара берейік. Bonjour. Иә, адамдар амандаса. Күшті. Сосын мына жанымыздағы здание мынау алдыңғы жылдары ең соңғы рет бітіпті ғой, соғылып әйтеуір. Здание фильме пухту. Жасұлан, қазір видеоға түсірші дейді мені. Түсірейінші, күте тұр. Ана бір кісі мені видеоға түсірші дейді. Ça va, monsieur? Attends, attends. Bonsoir. Bonsoir. Vous travaillez ici? Oui, Ça, c'est votre là où je travaille. Ah, vous travaillez ici. Comment on t'appelle? Je m'appelle Adolphe. Adolphe. Joli. Ah, Julie. Ah, en tout cas, merci, bonne soirée. Merci. Ah, Bye bye. ah, c'est bien maintenu. C'est déjà maintenu. Oui. Je filmais. Oui, merci. C'est bon. C'est bon. Bye bye. Сол, мені фильм. Bye bye. Адольф. Адольфпын дейді. Сол осы жерде жұмыс істейді екен, охранник қой. Сол мені видеоға түсірші дейді да. Қызық қой адамдарға, көбісі видеоға былай неге түспеген ғой. Donc il ne paiera pas. Сол. Parce qu'on paye, parce que si on dort, Эх, Африка. Жасұлан, Африка ұнайды маған. Күшті ғой. Өйстіп Африканың бір көшесінде өйстіп жүремін деп кім ойлаған мені? Иә, өзім де ойламағанмын, бірақ Африкаға всегда келгім келетін. Солай. Міне, ана бір зданияларды көрсетіп қояйын да сіздерге. Қолым талып кетті ше негізі. Қазір мен сіздерге дәу пальма көрсетемін. Пальманың астына барып түсеміз. Міне, пальма. Ойбой, жаңа банан бар еді, сол бананды тіке қылып видеоға түсіріп алмаппын ғой, Инстаграмға салатын. Қараңыздар. Андай, типа пляжда жүреді ғой бүйтіп ше. Коктейль ұстап алып, пальманың астында. Қараңыздар. Былай видеоға түсіріп қояйыншы қазір. Ей, то есть фотоға түсіп алайын. Осындай пальманың астында алдында біз неде жүрген кезде фотоға түсейікші дедік та, тура осы жердегі Американың посольствосының жанында ше. Бізге рұқсат бермей қойды ғой. Даже пальманы. И то мына беттегі посольство мына бетте, пальма мына бетте, бірақ рұқсат бермей қойды бізге. Сосын ойын ладно деп кетіп қалдық. Енді біз Альянс Франсқа жақындап қалдық. Міне, Альянс Франс мына жерде. Bonjour. Bonsoir, ça va? Мына жер кафе, осы жерде негізі тамақ пісіреді адамдар. Бүгін жаңбыр жауған соң не істеп тұр? Жаңбыр жауғаннан кейін не деуші еді жаңағы? Кетіп қалған бәрі. Қатты жаңбыр жауды да жаңа. И міне, су болып тұр ше барлық жер. Міне, Альянс Франс Банги. Альянс Франс деген негізі не ғой? Француздардың мектебі бүкіл әлем бойынша бар. Біздің Қазақстанда да негізі бар Альянс Франс. И осылай сурет салып қойған бетіне. Несіне, стенасына ше. Сол. Ойбу, мынаның жанында тура М деген ресторан бар еді ғой. Біз, кажется, ресторанға кіреміз қазір. Мне бы хотелось посмотреть. Негізі Альянс Францияның ішін. Жасұлан! О, bonjour. Bonjour. Ici, c'est travailler? Ouais, ici, ça travaille, ouais. Alliance française. Ah. Ici, c'est ouvert. Je parti, je. Окей. Вот, ашық екен. Барып, видеоға түсірейінші деп сұрап көремін. Мынаны қарасаңыздаршы, прикольно, иә? Мен сіздерге ішінен бір қызық нәрселерді көрсете аламын ішінде қазір. Мынаны қарасаңыздар. Солай. Bonsoir. Ça va? Merci, madame. Мен олардан сұрап алдым. Мен қазір, мен осы жақтан кетемін, сол үшін видеоға түсіріп алайын. Ah bon, je étudie ici. Madame, avant je étudiais ici, la classe c'est ici. Hein? Français, oui, oui. Auparavant, vous étudiez ici. Oui, je étudiais ici. Je apprendre le français ici. Français. Oui, français. Mais mon français, c'est pas bon maintenant. Hein? Oui, oui, c'est ça. Tu débrouilles normalement. Normalement? Oui. Oui, j'habite à la Centrafrique 3 ans. Hein? Déjà. Міне, қараңыздар. Мен сіздерге мынаны көрсетейінші деген едім да. Бірінші мына бір неден көрсетейінші. Ағаштан басып көрсетейінші. Уф, қараңыздаршы. Қандай әдемі гүл. Осы гүлдерді жинап жинап бізге гүл сатады ғой. А осындай ағаштар көп та, соларды жинап не сатады ғой бізге. Осындағы сатушылар гүл сатады ғой. Букет жинайды осылай. Енді мына бір статуяны қараңыздаршы. Мына бір статуяның түрін айтамын да. Қараңыздар, сай. Ойбай. Прикольно, иә? Қараңыздар. Жасап қойған ғой өйстіп, міне, бетінде даже мынандай несі бар. Кітабы бар қолында, то есть. Осылай. Өйстіп жасап қойған. Прикольно ма? Прикольно, иә? Vous reculez un peu. Attends. Pour que ça sorte, non? Oui, d'accord. Mais je vais filmer ça. Осылай. Мына қараңыздар, сосын мына ағаш бар да, қаңырап қалған да ағаш. Осы қаңырап қалған ағашты бүйтіп істеп қойған ғой, қарасаңыздаршы. Әртүрлі қылып. Әртүрлі қылып өрнектер, мына қараңыздар, мысалға, піл сондай қылып салып қойған ғой. Міне, мына жерге даже Джатао Мишель and Игор. Игор дейді жазылған, анау орыс қой мынау, прикинь, ор. А, Игорь. Игорь дейді. В общем, осылай ағашты өйстіп әдемілеп істеп қойған да. Күшті емес па, иә? Қараңыздаршы. Бабай? Дариға, бабай ғой ол. Бабай ғой ол. Mon bébé vient première ici. Oui. C'est votre bébé? Ah oui. Ça, c'est mon mari. Oui, осыны көрсетейін. Мына қараңыздар, қолдар бар. Әртүрлі қылып істеп қойған, күшті, иә? Мына жақтардың бәрі сол Альянс Франсаның зданиесі. Өй, мынандай жер жоқ еді ғой. Мынандай жер жоқ еді ғой, қарасаңызшы. Мына жерде бірдеңе болып жатыр. Ух, ici c'est police? C'est un mannequin. Il vient aux répétitions. Міне, тағы бір ағаш, қараңыздар. Міне. Адамның басын жасап қойған тастан. Мына жерге вообще скелет жасап қойған. Сөйткенде ағашты алғанда өрнектеп. Қызық, иә? Қарасаңыздаршы. Прикольно қылып істеп қойған ғой. Міне. Көрдіңіздер ма? Төбесінде адам отыр еще. Көрсетемін. Король отыр какой-то. Ça c'est король деген не еді, жастар? Кетіп қалыпты ғой. Міне, осындай бір король отыр. Бірақ бұл ағаштар шіріп қалды уже. Анау Францияның флагы. Анау Центральный Африканың флагы. Ал ары қарай кеттік. Мына жақта уже міне былай, мына жерде бір кафешка бар, мини. Ол кафешкада осы жерде бір африканец айтып еді маған, бұрында соғыс болмай жатып барлығы күшті болған деп ше. Міне, тағы бір оқушы. Күшті ма, қалай? Қалай, пальманың астында тұрған оқушы күшті ма? C'est quoi ça? Je voulais savoir si là aussi ça vient, mais ça ne coule pas. D'accord, madame, c'est bon. Мына жер бутиктер осындай сондай, короче. C'est bon. Ой, c'est bon. Міне, аяғында көрсетіп қояйын ба, не істейін? Ары қарай, о, ана жерде тағы біреу бар, мен оны көрмеген бұрындар. Еще Африкада барлық шатырларды почти осындай қылып істейді. Ну и мынандай да бар, әрине, но көп жерде осындай африканский стиль ғой, прям Африка деп тұратындай ғой. Қараңыздар, là-bas c'est travail là-bas. Міне, тағы да нелерді жинап, осылай істеп қойған, қараңыздар, темірлерді жинап. Көрінбейді че-то, иә, күннің несіне. Почтальонды істеп қойған ау деймін, білмеймін кім екенін. Опа, сәл аз жанынан барып қарайық та. Окей деп тұр ғой, міне, міне, осындай. Сол Альянс Франсаның жері осындай. Осы жақта сабақ оқиды адамдар, ол французша үйретеді, үйренеді, то есть сондай. Жасан, кеттік па? Иә, болдым. Сәл қазір ана шығатын жерін ғана түсіремін, сонымен болды. Әдемі ма? Әдемі болса, комментарийға жазып кетіңіздер, ұнаса. Ішіндегі қызықты заттар, мындай ағаш, не еді, өсімдіктеріне көрсетіп қояйын. Қараңыздар, әдемі. Мынау сарғайып жатыр ғой негізі. Қараңыздаршы, нереально әдемі, иә. Не могу, не могу. C'est très joli, hein, madame? Pardon? Ça, c'est très joli. Ah, Oui, ça, c'est très joli. Әдемі. Жарайды. Былай қарай. Oui, c'est bon. Merci, madame. Окей ма деді қасында. Жүр, кеттік, қызым, кетеміз. Не болды, осы жерге үйреніп қалдым ба, Дариға? Кетейік. Міне, орындықтар. Еще бір қызығы, Африкада орындықтар осындай ұзын ұзын бола ма? Бірақ мыналар қысқа екен. Кеше бір ресторанға барсақ, сол жерде ұзын екен да орындығы ше. Солай өйстіп шығып кете саласың ішінен. Міне, мына жерде администрациясы бар. Осы жерге барып, там сабақ оқимын деп тіркелесің, сосын ана жақтағы сабақтарды оқытады. Міне, балалар жүр уже. Негізі адамдардың бәрі уже кетіп қалған, біткен ғой. Мына жақта ақшасын төлейсің. Былай, былай, кома, осылай бара салайық. Сол, эх, мен осы жаққа бірінші келгенде, 3 жыл өтті бірінші келгеніме, 3 жылдан бері енді келдім, бірақ уже кетейін деп жатырмын. Кеттік па? М-ға барамыз ба? М деген ұзын несі қандай негізі? М деген қандай ресторан ол? Африканский ресторан. Қазір мен сіздерге бір жаңа, басқа бір ресторанды көрсетемін. Merci, madame, très merci. Merci, monsieur. Bonsoir. Biguawe. Gonjoni. Gonjoni. Кикереке. Hein, Kéké, si, mon gars. Міне, өздеріне сангу тілдерінде сөйлеп қалсаң, күшті қуанады. Мына өткізіп жіберейік. Ал ресторанға да келдік. Осы жерде живая музыка бар. Күшті мынаның іші. Қайда отырамыз? Жасан, былай өтейік та. Жасан, а не ол, Жасан? А че за құс, түсінбедім. Куропатка. Ол не, ол куропатка деген? Түсте тұрады, тұрады, қуаламашы. Сип, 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 сип. Қарамайды ғой мына құс. Келіп қашып кетеді қазір. Қорқып жатыр. Қашып кететін сияқты. Ей, иә, құс қой, жаням. Ой, қашып кетпесін, құрсын. Бірақ ол шығып кетіп бара жатыр ғой, біреу ұстап алып жеп қоятын шығар. Кеттік, ішіне кірейік онда. Мына беттен кіре саламыз. Осы жерге отырамыз ба? Ал ішкі жағы салқын. Осындай ресторан. Что-то слишком салқын сияқты, а, Жасан? Далаға отыра саламыз ба? Маса жоқ. Блин. Ана жақта видео, ана жақта не ойнайды ғой еще просто. Да? Шыға саламыз ба? Осындай әдемі жер. Қазір осы жерде бұйырса тамақ жейтін боламыз. Онда кет, мына жерге отыра салайық, әдемі болып тұр. Кәне, мен мына жерге отырамын. Міне, жаңа М-нің несі, меню осындай. Ішіндегі бүкіл зат қымбат, қымбат, қымбат екен бірақ. Потом ше, міне, қараңыздар, осындай, короче. Енді бірінші бетке мынандай не жазып қойыпты, рахмет дегендей, сондай күшті сөздер жазып қойыпты. Сол сұрап жатыр менюді. А мына жер прям ана неге ұқсайды, бір американский стильдегі бір здание сияқты ма, иә? Қарасаңыздаршы, біздің Бора Бора деген сусынымыз да келіп қалды. Енді Дариғаға не береміз, айтпақшы? Мадам, monsieur, un petit verre pour la bébé, s'il te plaît. Яна, қазір құйып беремін, жаным, тұра тұр. Қалай, ұнады ма? Ащы ма? Араластыру керек шығар, может? Сөйтіп араластырамыз да. Қазір мен ішемін. Мына жердің басын неғып кесіп тастаған? Бірден бірден ақ кесіп қойыпты. Вкусный, иә? Короче, бұның ішінде бағана оқысам, ананас, апельсин, ананас, апельсин, маракуйя, тағы не еді жаңа? Сондай сироп бір какой-то. Сондай бар екен. Несколько штук не забыл. Ой. Іше ғой, қызым. Менің Дариғам да ішіп отыр өзі. Merci, madame. Monsieur. Déposez là-bas. Біздің Дариғамыз ішіп отыр. Мынау біздің тамағымыз келді. Неде? Est-ce que vous pouvez amener le assiette, petit assiette? 11 мыңға сатып алған тамақ. Қыздан 12 мың алдым ғой мен. Дариғаға да не керек? Я думала, много много будет, иә. Солай, короче. Кәдімгі ресторанский тамақ. Ресторанский тамақ. Мә, Дарияш. Ыстық па? Саған мынау не, салмон негізі, бірақ бұндай салмон балық табу қиын негізінде. Ал мен сізге қазір көрсетемін балық жеп. Балық вкусный. Мынау сушидің арасына қосатын тамақ не ғой негізі, балық. Сондай балықты Орта Африка, вообще Африкада табу қиын, иә, солай, особенно Орта Африкада. Ішінде қозқұйрық бар. Сосын мынау менің күйеуім алған капитан деген балық. Осы жасауым, осы капитан деген балық негізі тек Орта Африкада бар ма? Конгода бар. Конгода. Мына Убанги деген өзеннен аулайды да. И бұл дәу балық, иә, негізі. И еті қымбат тұрады. Вкусный екен ғой, иә, мынау, иә? По идее, ең вкусный балық осы шығар, капитан деген, капитан деген. Ішінде еще сүйек болмайды, иә? Бар, просто. Ну, сүйек андай майда сүйек ше, шабақ. Сосын міне, мынау тортильятта ма, не, тольятта, тольятта ма, айту маған қиын. Біздің Дариға да жеп отыр, жаным менің. Өзі біздің, қарасаң, өзіне қарап қояды. Шақан өзі только фри жейді ғой, ештеңе жемейді ғой. Салфетка әкеліп бер десек, осындай салфетка әкеліп берді ғой. Обычно біз сұрасақ, салфетка әкеліп бер деп, біреу әкеліп береді да, басқа жерлерде мына жер жақсы екен десек. Мен салфетканы көп қолданамын да соған. В общем, біз кетіп бара жатырмық. Ана жердегі музыканттарды да түсіре алмадық. Бай бай. Потому что а. Потому что у них же один и тот же программа же музыкант. Когда типа на них снимают, тоже типа қызық емес. Ой, ол да әшейін инста не, ресторанның ішінде фотоға да түсірме деп не істеді ғой. В общем, короче, мен фотоға түсіп жатқан едім, ана ресторанның бастығы емес, официант келді, официант келді да, фотоға түсіруге болмайды, жоқ, жоқ деп. Оның алдында мен видеоға түсіріп жүрдім да, міне, осы видеоның бәрін түсіріп жүргенмін ғой нормально. И ол маған жоқ деп айтты. Сосын ладно дедім да, туалетке кеткенмін ғой. Сосын туалетке кіріп бара жатсам, екінші есігінен жаңағы әйел, бір әйел кіріп қалды да. Ары қарай айта берейінші. Сосын әйел келді да, былай тұрып алғанда, қалтасына қолын соғып: «Бұл жерде түсіруге болмайды, no photo, no photo», – деп ұрысып жатыр да маған. Сосын деген неге дедім да. А мен вообще неге деген жоқпын, қолымды жууға келдім дедім да. «Лавабо ана жерде», – деді да, көрсетті ол өзінше болып. Сосын ладно деп қолымды жудым да, шықтым да. «Сіз ресторанның бастығысыз ба?» – деп сұрадым да. Сосын ол: «Иә, мен бастығымын». «Онда сізбен суретке түсейінші», – деп едім. Сосын деген жоқ, болмайды деп ұрысып берді. Короче, потом онда ну ладно деп, ол мен кеткенше қарап тұрды ше. Потом, короче, потом, в общем, мен кіріп отырдым. Сосын счет төлеп, кетіп қалдық. Болды, кеттім. Мына жерде бір не ашылған, ресторанчик, бірақ ішінде тек қана ішеді да и осылай не көреді, футбол көреді. В общем, түнгі Африка осындай болады, если что, көрсетіп қояйын да. Түнгі Африка. Мына жерде адамдар бар, мына бір екі адам кетіп бара жатыр мына жерде. Мына жерде де адамдар бар, по идее. Міне, машина ішінде отыр. Анау менің күйеуім кетіп барады. Болды, осылай үйімізге келдік. Қазір енді Дариға жатқызамыз, ұйықтайды. Сосын үйде свет бар, свет кетіп, біз кеткенде свет жоқ еді. Просто интернет қарап жатамыз. Тым қызық жоқ Африкада, по идее. Сол, бай бай. Каналыма жазылып қойыңыздар, менің тіркеліңіздер, лайк, коммент жазыңыздар. Түрім көрінбей тұр.